Халал шыжықта шошқа етінің ДНК-лары табылуы, онда темір мен мырыштың болмауы, азық-түліктердің жарамдылық мерзімі мен өнімнің өз құрамына сәйкес келмеуі. Осы және басқа да заң бұзушылықтарды санэпидқадағалау мамандар ай сайынғы өнім қауіпсіздігін бақылау барысында анықтады. Тақырыпты Гүлайна Мерген тарқатады. Шағын және орта бизнесті тексеруге тыйым салынғаннан кейін санэпидқадағалау мамандары өз өкілеттіктеріне біршама шектеу қойған болатын. Олар тұтынушылардан қоңырау түспей ешқандай себепсіз тексер жүргізе алмайды. Сөрелердегі тауарларды бақылаудың жалғыз тиімді әдісі оны сатып алу. Сондықтан мамандардың өздері тауарларды сатып алып, оларды зертханаға сараптамаға тапсырады. 2021 жылы 765 түрлі өнім түрін сатып алынды. Сол сатып алынған өнімнің 87-сінен немесе 11.4% талапқа сай емес. Оның ішінде сатып алынған өнімнің жалпы өнімнің 80% импортный өнім шетелден әкелінген, 20% біздің отандық өндірушілердің өнімдері. Осы мониторинг барысында біз тек қана тағам өнімдері емес, азық-түлік өнімдері емес, және өндірістік тауарларды сатып аламыз. Тауарларды жалпы өнімдерді сатып алу үшін бізге бюджеттен ақша бөлінеді. Ең жиі заңбұзушылық таңбалану көрсеткіштерінің дұрыс еместігі болды. Өндірушілер сипаттаманы мемлекеттік тілде басып шығару қажеттілігін елемейді. Шағымдар үшін байланыстар қалдырады. Өнімнің құрамын дұрыс көрсетпейді немесе сапа белгілер туралы ұмытып кетеді. Мұндай жағдайларда тәртіп бұзушыларға санэпидқадағалау мамандарының нұсқауы ғана қауіп төндіреді. Алайда басқа да сәйкессіздіктер бар. 63-тен астам ет және ет өнімдері сатып алынды. Ондағы анықталған сәйкестіктерге тоқталсақ, мысалы, шұжық өнімдерінің біреуінен тұтынушыны алдау немесе фальсификация көрсеткіші бойынша бір халал мұсылман шұжығынан шошқаның ДНК-сы табылды. Және тағы бір өнімде ол да шұжық Жамбыл облысында өндірілген. Құрамындағы нитрит, натрийдің мөлшері белгіленген нормадан көп мөлшерде анықталған. Сондай ақ мамандар ұн мен ұн өнімдерінің 59 түрін зерттеді. Витаминді минералды премикспен байытылған ұнның бірнеше үлгілері олардың құрамындағы темір мен мырышқа сәйкес келмеді. Заң бұзушыларға Цесна, Казвит және Грану маркалы жоғары сұрыпты үш қазақстандық ұн, сондай ақ ресейлік Цар және Маква маркалары жатады. Барлық заң бұзушылар нұсқама алды. Санэпидқадағалау қызметкерлерінің айтуынша, биыл мониторинг тұтынушылардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін заң бұзушылықтарды анықтады. Жоқ. Соның салдарынан рұқсат етілмеген тексеру және тауарларды жеткізуді уақытша тоқтату басталуы мүмкін. Гүлайна Мерген, Ибрагим Иманғазиев, жаңалықтар.